Оқушылар мен ата-аналар, қазір маңызды кезең: емтихандарға және ҰБТ-ға дайындық. Және де сіздерде қазірдің өзінде тегін көмекші бар. Ойлау.kz платформасында математика, алгебра, химия, физика пәндерінен барлық бейне сабақтар және оларға арналған тесттер мен тапсырмалар бар. Сондай-ақ 3w мектеп-онлайн kz сайтында математика, алгебра, геометрия, физика, химия, биология, география пәндерінен барлық сабақтарымыз, ол біздің YouTube арналарымызда да орналасқан және олардың ішінде арнайы плейлисттер бар. Ол емтихандарға дайындау, 9 мен 11 сыныптарға және ҰБТ-ға дайындық бойынша жүздеген сабақтар. Баршаңызға жақсы білім, жоғары бағалар және емтихандарды мен ҰБТ-ны сәтті тапсыруды тілейміз.